желінің жендеттері туралы бәрін айттық бүгін. Жұбан Молдағалиевтің «Асан болып туып қазақтар асан қайғы болып өтеді» дегені бар. Сол айтпақшы, алдыңғы үш сюжеттен соң интернетте бас алмайтын үйдегі еркені қайтып қауіптен аман алып қаламын деп шақшадай басы шарадай болған көрерменге керемет шешім көрсетпекпіз. Ол қызыңыз сізден жасырып қандай сайттарға кіреді, кіммен не сөйлеседі, оған қандай қауіп төніп тұр, балаңыз желіге жұтылып кетпеу үшін нені білу керек? Дереу қалам мен қағазды қолға алыңыздар, мұқият үстелге отырыңыздар, дайын болсаңыздар Гүлжазира Ғалиқызының материалын көрейік. Ай-ай-ай, друзья, она нас увидела и поздно она нас поймала. Қорқыныштың қақпанына түскен. Виртуалды әлемде адасып, шыға алмай жүрген. Көгендеулі қозыдай компьютерге байланған баланы қалай құтқаруға болады? Ашу ыза, ауыр жаза мәселені шешпейді. Қайта бала ойындағы агрессияны өршітеді. Бетпе-бет отырып, яғни балам, сені жалпы не қызықтырады? Немесе сен бірге қарауға қалай қарайсың оны? Екеміз көз қарасымызбен бірге бөлісетін боламыз деп, мысалы, келісімге келсе болады. Келістік па? Келістік. Компромисс ең дұрыс шешім. Өзінің жеке мәліметін, үйдің мекен жайын дейміз, немесе ұялы телефонның номерін, суреттері, немесе жаңағы банктік жаңағыдай цифрларды, немесе өзінің оқитын мектебін бейтаныс адамдарды қоспауға ата-анасы кеңес берсе. Балаңыз қайда жүр? Қандай сайтта отыр, қандай ойын жүктеді, қандай видео қарады, кіммен сөйлесті, кімге хат жазды. Ата-ана енді мұның бәрін біліп бақылай алады. Ол үшін смартфоныңыздағы Play Market және App Store-дан родительский контроль деп іздесеңіз, сондай бағдарламалардың сан алуанын шығарып береді. Анығын IT сарапшыдан білейік. Ата-ана режимін арқылы өзіңіздің жаңағы ұлыңызды немесе қызыңызды қоса аласыз. Осы жерге қателесіп кетпеу үшін кім екен? Балаңыздың аты жөнін, жынысын және жасын енгізе аласыз, иә? Ол жасы мен жынысын анықтау керек, себебі бұл осы бағдарлама осы жастағы және осы жыныстағы балаға қандай контент көрсете алатынын өзі анықтайды. Сіз кез келген уақытта оны шеше аласыз, яғни бұғаттаудан босата аласыз. Қандай да бір бағдарламаны App Store-да немесе Play Market-тен жүктеп алуға сіз тыйым салып қойсаңыз, ол қайта-қайта соған доступ сұрай беретін болса, ол әрине оған доступ бермейді, бірақ сізге жаңа хабарландыру келеді. Әрекеттер журналы деген бар. Яғни қай сайтқа кірді, не іздеді, кіммен сөйлесті, кімге телефон соқты деген секілді бір шама ұзақ тізім бар. Сол тізім бойынша сізге журнал келеді, сол журналды қарап отырып, сіз өзіңіз қорытынды жасай аласыз. Гүлжазира Ғалиқызы, Олжас Берікбай, Данияр Исмаил, мәселе.